алдын ала бисквиттен жасаған тортымызды дайындап алдық. Қазір оны біз мастикамен әсемдейтін боламыз. Мен Авалет фирмасының мастикасын қолданамын. Бұл турецкий фирма. Ақ түсін аламын. Сосын оны кез келген түске бояй берсеңіз болады, пищевой красительдің көмегімен. Және де мен тағамдық бояғыштың мынандай түрлерін қолданамын. Ол мынандай топ декор фирмасынікі, және де мынандай фирманікі. Мінекей ақ түсі халал, яғни мінекей мына жерде жазылған. Осының барлық оттенкісі, барлық оттенкісін қолданамын. Және мынандай астикурдың қызыл түсті бояғышы. Мен негізі мынаның қызыл түсті бояғышымен бояп жүргенмін, бірақ менде бітіп қалды, сондықтан жаңадан мынаусын алып көрдім. Бұл да жақсы. Барлық бояғыштар негізі көңілімнен шықты, барлығы жақсы. Енді мастиканы жаюға кірісеміз. Бірінші біз кішкене бөлігін басқа түске бояп аламыз, ол бізге оформление жасауға қажет болады. Мінекей осы бөлігін бояп алатын боламыз. Біз мына бөлігін кішкене қолмен жұмсартып аламыз, басқа түске бояйтын боламыз. Яғни бүгін біз розовый түске бояймыз. Ол үшін біз қызыл красительді қолданамыз. Аздап қана қосатын боламыз. Және де жақсылап бір-біріне біріктіріп араластырып отырамыз. Және картофельный крахмалды кішкене қолданатын боламыз. Формаға аздап жағып аламыз. Мынандай силиконды формалар баланың пішінінде, аюдың, тағы да басқа да пішіндерде сатылады. Торттың заттарын сатуға арналған дүкенде. Енді біз бөлшектеп бөліп алдық. Формамызды толық осымен қамтамасыз етіп шығамыз. Яғни толыққанды осыны мынаған жағып шығамыз формамызға. Үстін оқтаумен бір-екі рет өткізіп жүреміз. Енді формамыздан шығарамыз. Мінекей дайын болды. Және артық деп ойлаған жерлерін пышақтың көмегімен кесіп алып тастаймыз. Крахмалдарды былай кетіреміз кесочканың көмегімен. Крахмалға аздап малып аламыз. Және де ұзын етіп жайып шығамыз. Енді пышақпен кесеміз. Және бұны ролик етіп ораймыз. Бұлайнан. Біз бұл жерге баланың бойын жазатын боламыз. Әзірге алып қоямыз. Көрсетші тағы істеу керек. Және де кішкене бөлшегін алып, жеткілікті секілді дөңгелетеміз. Бұған біз баланың салмағын белгілейтін боламыз. Бұлайнан кішкене мастикамызды алып жіңішкелетеміз. Және бұлайнан орналастырамыз. Мінекей, мына жерге баланың салмағын жазатын боламыз. Енді сағат жасайтын боламыз. Ол үшін біз жоғарғы жағын кішкене оқтаудың көмегімен жіңішкелетеміз. Ақ мастикамызды аздап жайып аламыз. Енді баланың туылған күнін жазу үшін біз календар жасайтын боламыз.
Енді біздің календарымыздың қабаты көп болу үшін жұқалық мастикамызды жаямыз. Енді үстіне календарымызды қоямыз да бірдей етіп кесіп аламыз. Аздап шетін қайырамыз, календардан ашылған сияқты эффект беру үшін, және де артықтарын теріс қаратып алып қиып тастаймыз. Календарымыздың жоғарғы жағын розовыймен бекітетін боламыз. Ол үшін бізге аздап розовый қажет. Шпажканың көмегімен осындай тесіктер жасап шығамыз. Енді мына жерге күнін ғана жазу қалды. Мүмкін ол дөңгелек, мүмкін ол гүл сияқты пішінде болады. Мен андай бұлт сияқты пішінде кесіп алғым келіп тұр. Қазір мінекей. Біздің сағатымыздың основасы, яғни астыңғы бөлігі болады. Сағатымыздың үстіңгі бөлігін біз ақ мастикамен жасаймыз. Және аздап қана жаямыз. Прям кішкене ғана. Аздап қана жаямыз, қатты жаюдың қажеті жоқ. Біз оны байынан орналастыратын боламыз. Бізге бұл сағаттың рөлін атқарады. Тесеміз былайынан. Ол жерге біз күлгін түсті мастикамыздан кішкене шарик жасап орналастырамыз. Былайынан. Біздің оформлениеге арналған заттарымыздың барлығы дайын. Енді негізгі мастикаға көшеміз. Мастикамызды алып алдық, бұл бізде қаттылау, сондықтан қолдың көмегімен бөлшектеп жұмсартатын боламыз. Өйткені жаюға бізге ыңғайлы болу үшін. Енді біз оны оқтаудың көмегімен жаятын боламыз. Енді біз мастикамызды торттың бетіне төсейтін боламыз. Шетін былай қолдың көмегімен басамыз. Енді мастикамыздың артық жерін пышақтың көмегімен кесіп шығамыз. Күлгін түсті мастикамызды ұзын жолақша етіп жайып аламыз. Үлкен жолақша етіп кесіп алдық. Енді оны торттың айналасында қолданатын боламыз. Енді осы лентамыздың көмегімен торттың айналасын толыққанды жауып шығамыз, яғни орап шығамыз. Енді розовый мастикамыздың көмегімен біз бантик жасайтын боламыз. Және де екі шетін былай бүгеміз. Және ортасына бүйтіп қосамыз.
теріс қаратамыз. Мына жағында бірінші былайынан, одан кейін былай екі жаққа бөлетін боламыз. Менің қаптайтын боламыз. Енді оны біздің тортымыздың жаңа құрастырылған жеріне бекітеміз. Мінекей. Жаңа сөйлесің ғой. Салмағы, енді салмағын жазатын боламыз. Салмағы бізде 2 килограмм 800 грамм дейтін боламыз. Мінекей. Енді туылған күнін жазатын боламыз. Сағат 13. Енді біз тортымызға бізге қажетті заттардың барлығын орналастырамыз. Аздап кисточкаға су жағу арқылы орналастырсаңыздар болады, тегіс бекітілетін болады. Және де сағатымыздың астына аздап солаймыз, бізге қажет жерге бекітеміз. Календарымызды да бізге қажет жерге бекітетін боламыз. Мінекей. Және де коляскамызды бекітеміз. Астына аздап су жағып аламыз. Мінекей. Осымен біздің мастикадан жасалған тортымыз дайын. Сіз өз қалауыңызша оформлениесін жасасаңыз болады. Бізде бүгінге осындай әдемі детский оформление.